қарағандылық оқушы сабақтан қалу үшін екі күн қатарынан өз мектебіне жарылғыш зат қойылды деп мәлімдет. тосын қоңыраудан кейін алтын алтынсарин атындағы мектеп лицейге барлық жедел қызмет жетет, алайда тексерулері жарылғыш құрылғылардың жоқтығын көрсетті алайды дүрліктірген бұл істі полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс қимыл басқармасының қызметкерлері қолға алды олар бұзақының жеке басын және оның ойға алған негізгі мақсатын анықтады ол бәрін мойындады және мұны жасау себебін түсіндірді мектепке барғысы келмеген оқушының ата анасы бала тәрбиесі бойынша міндеттемелерді орындамағаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды тергеу әрекеттері жалғасуда жасөспірімнің бұл әрекетіне байланысты айыппұл соңғы жаза болмауы да мүмкін